Белгілі әнші Әли Оқапов пен асыл тобының солисті Ақерке Бүркітбай мың бір түнде қонақта. Жарасымды жұптың өмірі мен шығармашылығында қандай жаңалық бар? Бүгін білеміз. Жұлдызды қонағы талантты әнші композитор Әли Оқапов. Және бүгін Әли жалғыз өзі емес, асыл жары, асыл тобының солисті әнші, қобызшы Ақерке Бүркітбаймен келіп отыр. Түрлетіңіз! Келіңіз! Қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар, төрлетіңіздер. Көк диванға жайғаса қойыңыз. Қалайсыздар? Қалай жеттіңіздер? Көңіл күй бәрі жақсы ма? Жақсы, шүкір. Аман есен, рахмет. Қош көрдік. Көп-көп рахмет шақырғандарыңызға. Енді көрерменге айтып қояйық, мақтанып қояйық. Эксклюзив сұхбат жұптың, яғни екеуіңіздің бірге беретін сұхбаттарыңыз. Алғаш рет. Иә. Тамаша, тамаша. Куәсіздер. Ал енді зейін қалай? Зейін қайда? Кіммен қалдырдыңыздар? Әжесімен?
Бастық демалуда, жарты күнге болса да айтыр қалдырдық. Және де кеше біз үшін ерекше күн болды, өйткені дәл кеше, яғни осы айдың 17-ші жұлдызында Зейн бір жас 4 айға толды. Сондықтан біз үшін көптен күткен. Жағдай? Және де, енді әні бізге қарап тұр. Бір жас 4 ай дейсіздер. Сонда әрбір айды есептейсіздер ме? Бізді көп ата-аналар көрсе, әрине күліп жатады, ой, бірінші баламен ғана сөйтіп санап жүресіңдер деп. Енді әрине қазір жалғыз бала болғаннан кейін, сіз әр айын атап өтейік деп шештік. Сөйтетін бізде. Бірінші ай ғана сондай. Әли, негізі сіз өте жақсы әке сияқты, сен әлеуметтік желіден қарайтын болсаң. Енді сол жерде жақсымыз. Былайғы шынайы өмір қалай, қаншалықты сізге көмектеседі, әке ретінде Зейінге қаншалықты? Жоқ, негізі шынды айтсам, біздер әлеуметтік желімен өмірді бірдей ұстап жүруге тырысамыз. Ондай нәрсе жоқ, өмірде балаға мүлдем қарамайды, ал әлеуметтік желіде супер болып көрінеді деген ондай нәрсе жоқ. Жасандылықтан қашамыз, өйткені шынайылық әрқашан сезіледі, халық бірден бәрін біледі, көреді халық. Алдауды ұнатпайды, сондықтан енді тырысып жүріміз, енді мінсіз әкеміз, мінсіз анамыз деп айта алмаймын, өйткені ең алғашқы баламыз ғой, қаншалықты бұлай көріп, теріп, үйреніп жатсаң да, дегенмен өз басыңа келгенде бөлек екен, көп жағдайларда өзімізді білмей қаламыз, не істеуімізді, бірақ Құдайға шүкір туысқандарымыздың арқасында, кәсіби мамандардың арқасында әйтеуір бірдеңе қылып өсіріп жатырмыз. Әгер байқадыңыз ба, кәдімгідей екеуінде андай бір Зейінді айтқан кезде мүлдем бөлек сезімге бөленеді екен. Басқаша болып отырсыздар. Бала ол адамның бауыр еті ғой, сондықтан. Енді бұл жерде әжесінің сезімі мүлдем бөлек секілді. Себебі осы студияда жақында ғана әріптестері келіп, Роза Қуанышқызы қазір әрбір қуаныштан немересі туралы айтады, сыйлықтарын үйге алып келеді деген секілді, үнемі көріп жүреді, айтып жүреді. Ол кісінің расымен несі бөлек секілді сезімі. Роза Қуанышқызы әже болғалы қаншалықты өзгерді? Біріншіден Зейіннің екі әжесі де сондай. Өйткені қадырдан тыс нағаш әжесі бар, Ақеркен мамасы, Ақмарал мамамыз. Ол да соны Атыраудан шауып келеді, және де әл келген сайын бірдеген үйретіп кетеді. Өзі мұғалім ғой. Сондықтан ол әрбір мұғалім, ол психолог қой. Кішкентай бала болсын, әсіресе осы Ақеркенді көп балалы отбасынан шыққан ғой. 5 баланы туып өсіру дегеніміз, ол енді шынымен де үлкен-үлкен тәжірибе ғой. Және де нағаш әжесі келгенде Зейін міндетті түрде бірдеңені үйреніп келеді. Ал енді Роза әжесі дегенсіз, енді ол күніне міндетті түрде кем дегенде 2-3 рет келеді бізге. Таңертеңнен бастап, содан кейін түсте, содан кейін кешкі жуындыру кезеңіне міндетті түрде қатысады. Жақын тұрасыздар ма? Иә, біз көршіміз. Бір тұрғын үй кешенінде, яғни көрші ма дейсіз? Бір минуттық қашықтықта әрдайым, және де өзі кеткеннен кейін міндетті түрде үйіне шақырады. Келіңдер, үйде тамақ бар, бүйтек сүйтек деп. Сондықтан өте жақын, өте ерекше байланыстары. Бір жағынан ол да... Жұлтарып кеткен рас ба? Иә, ол да бар. Бәрі байқаған сияқты. Бәрі байқаған сияқты. Бәрі айтады, келгеннің адам бәрі айтып өзі. Иә, ол өзгерді. Өйткені бірінші немере, ол әрқашанды бөлек болады ғой. Және де немере, анамның сөзі бойынша маған қатты ұқсайды кішкентай кезінде. Сондықтан мені қайтадан көргендей болып тұр сәбилік кезімде. Соған байланысты шығар білмеймін, бірақ әжесі қатты жақсы көреді. Бауырыма басам, бұл бала менікі деп айтпаймын ба сіздерге? Ол айтпаса да солай ғой. Оны айтпай қоюға да болады, оны барлығы біледі. Менің үйіме келіп, менің үйімде боласың, ағылшын тілін үйретуіміз керек, бірге саяхаттаймыз, енді аламда кетем. Менің аудармашым боласың дейді. Иә, өздерің туып алыңдар дейді өздеріне. Бірге әлемді көрсетемін дейді. Ал Зейін кәсіби әнші болуы мүмкін бе? Өйткені біз сіздердің жүктеген бір видеоларыңыз өте қатты таралды, және соның астында пікірлерді көрсеңіздер. Енді оны уақыт көрсетер, өйткені негізінде кәсіби музыканттардың қайсынан сұрасаңыздар да, солар осы музыкант жолын балаларына тілемейді.
Мен де жоспар бойынша басқа саланың адам болушы едім негізінде. Математик болуым керек. Иә, математик болуым керек еді мысалға. Өзім бір кездерде тіпті әскери салаға кеткім келген, бірақ өкінішке орай өтпей. Сенен шығуш еді әскерді. Рахмет, рахмет. Бірақ іріктеуден өтпей қалдым денсаулыққа байланысты деген мен. Ал зейіннің кім болғанын қалайсың? Бақытты адам болған қалай? Ал ол микрофон ұстай ма? Даусын шығартындайықшы. Бір айыр, тақты сезіп отыр ғой. Мен қалайын ғой қазір. Тақты сезіп отыр ғой. Артынан жаман емес музыканттар. Енді музыкалық династияны жалғастыру қалайсыздар ма негізі? Өз қаласа. Өз қаласа. Қарсы емес. Иә, әжесінің жоспары бойынша ол мен сияқты сол Басиетов мектебіне мысалға түссе, кем дегенде бір дұрыс ортада өсет дейді. Yeah. Ал мектеп бітіргеннен кейін бәлкім бір басқа салан таңдаса, біз оған да қарсы емеспіз дейді. Бірақ музыкалық білім артық болмайды дейді өмірде. Өйткені енді өнердің ордасында өскен бала бөлек болады. Және де ішкі мәдениеті. Иә, ішкі мәдениеті сол жағынан дамыса, ол әрқашанда өзіне енді пайдалы болады деп шешеміз. Бірақ көрерміз енді қалай болатынын. Бәлкім ол мектепке дейін бір өсіп кеткеннен кейін бір бөлек тағы да бір нәрсе ашылса, бәлкім ол музыкант болмайтын да мүмкін. Енді зейінді қоя тұрайық, әйтпесе Ақеркенің көңілі босап кетеді. Енді Ақерке, сіздер 3 жыл айтпай жүрдіңіздер, одан кейін үйленгендеріңізді ешкім байқамай қалды. Жалпы зейіннің анау тойынан кейін бәрі байқады ғой, бәрі білді иә көпшілік. Бұл соншалықты жасырудың қажеті бар ма еді? Және сіз бір жыл Роза Қуаныш қызымен бірге тұрдыңыздар, иә, бір шаңырақ астында, қазір бөлексіздер. Сол периодты айтсаңыздар. Рұқсат па, мен айта берейін. Алғашқы біз үйленгелі бері бізде той болған жоқ қой. Өйткені карантиннің кесірінен той жасауға болмайтын еді, тыйым салынады. Сондықтан біз жай ғана сол ресми тұрғыда куәлігімізді алып, некемізді қиып, сөйтіп отбасымызды құрдық деп айтуға болады. Және де дәл сол кезеңде мен жеке бөлек тұрғам негізде, бірақ сол карантинге дейін мен пәтерімді сатып жібергенмін. Соған байланысты жаңа пәтерге көшуге мүмкіндік болмай қалды. Өйткені барлығы тоқтатылды, барлығы да шектеулі болды. Және де жаңа пәтердің жөндеу жұмыстары бітпей қалды. Ол дайын емес болып қалды. Сондықтан мен үйсіз қалып қойдым. Қасымда осы біз жаңадан отау құрған менің әйелім. Не істейміз енді? Анамызға барамыз. Сол шымадандарымызды көтеріп, әйтеуір сөйтіп бірге өмірімізді бастадық деп айтуға болады. Сондықтан иә, сол карантиннің бітуіне, сол бітуіне дейін қаншама шамамен сол 10-11 ай бірге бір шаңырақты тұрдық Мәдимен, анамызбен бірге. Соның арқасында шығар карантиніміз кішкене көңілді өтті. Бізде әлі жаңағы айттық қой, әскери адам болып, бізге әскери тәртіп болды карантинде. Түске дейін ұйықтамаймыз, себебі түске дейін ұйықтаса график бұзылып кетеді. Ерте тұрамыз, жүреміз, жаяу жүру 10,000 километр күніне. 10,000 метр. Иә, 10,000 метр. Үйдің барлығы сырты жабық болса да, біз жаңағы ЖК-ның ішін жаяу жүріп дегендей. Жаттығу бар. Иә. Әр сол бір жыл бірге тұрған кезде, енеңізден, анаңыздан не үйрендіңіз? Көп нәрсе үйрендім. Шынымды айтсам, себебі айтып отырмыз ғой, карантин осындай уақыт болды ғой, 24-7. Осылай төрт адам бір-біріміздің бетімізге қарап отырамыз. Иә, төрт музыкант. Жұмыссыз қалған әртіс. Жұмысқа шығып кетіп, достарыңмен кездесіп, алаңдап келу деген ондай нәрсе жоқ үйдеміз. Біз карантинде не істемедік? Күндіз түні тамақ пісірдік, таңғы ас. Мен жаңағыдай анамыздан неше түрлі тамақтарды үйрендім пісіруді. Төсектердің қаптарын бәрін ауыстырдық, оның бәрін тіктік. Ол кісі негізі көп адам біле бермейді, бірақ қолы өте шебер. Өзінің әрбір сахналық көлегін жаңағыдай өзгерте салу, бірін-бірін ауыстырып тігу, төсектің жаңағы тысын ауыстырып салу, сол жағынан өте қолы шебер. Әңгімен айтып отырып, телевизор қарап отырып, соның бәрін жасайтынбыз. Киім тіге бастап кетті арасынан. Киім тіге бастадық, иә. Соның арқасында өте қызықты өтті, шынымен. Ішіміз пысқан жоқ. Жаңа кәсібегерлеріңіздер. Енді көбісі айтады ғой, қалай жақсы болады негізінде. Қайсысы дұрыс дейді, енемен бірге тұру ма, әлде бірден бөлек шығып кету ма дейді. Менің ойымша ол әрине әрқашанда индивидуалды тұрғыда қарастырылатын дүние, яғни әрбір отбасыға байланысты. Кейбіреулерге шынымен де бірге тұрған пайдалы, кейбіреулер шынымен де бірден жібере салу керек. Бірақ бізге ол енді жағдайға байланысты солай бұйырды. Негізі жоспар бойынша біз бірден бөлек шығуымыз керек еді. Мен енді жалғыз тұрғаныма оған дейін 5 жылдай болып қалды, тойға дейін. Бірақ осындай жағдайға байланысты шынымен де біз үшін бәлкім ол
тағдыр бойынша ма білмеймін, бірақ өте пайдалы. Және де енді ерке қалай екенін нақты білмеймін. Өзі біледі ғой, ішкі дүниесі ғой, бірақ маған өте ұнады. Және де егер біз бірден солай бөлек шығып кетсек, ондай қызық болмас еді деген ой ғой. Бір отбасында болғаннан кейін бәрібір айтады ғой, бір келіспеушілік болып қалуы мүмкін. Ас үйде әсіресе екі әйелдің басы көбінесе біреуінің тамағын тұзы көп. Анамның сөзі дәл сол. Өз үйімде мен жалғыз әйел болу керекпін деді. Өз үйімнің барлық ережелерін мен өзім білем. Қай жерде қай нәрсенің тұрғанын мен өзім білем. Ал біреумен содан кейін келіспеушілік немесе сондай бір түсініспеушіліктер болса, ол дұрыс емес болады дейді. Бір кухняда бір хозяйка болу керек деген. Сонда сіздер 11 ай шамамен қонақ болдыңыздар. Бірге тұрды, көп нәрсе. Шеберлік сағатын алған ғой. Менің ойымша біз сол этаптан өту керек болдық. Менің ойымша бір-бірін тану үшін. Мүмкін бірден бөлек шығып кетсек, ол да дұрыс болмас еді. Маған осы бір жыл бірге тұрған, шай құйып, жаңа ерте тұрып, енді ол кісі ерте тұрып кетсе, жату деген болмайды. Карантин ешқайда бармасаң да ерте тұруың керек деген. Уақытымыз аз. Маңызды сұрақ. Ақерке қаламайды екен. Сіз қалайды екенсіз? Ол не дегенсің? Яғни шығармашылықтағы дуэт. Бірге бірлескен жоба екеулеріңіздің. Бәрі жұлдызды жұп деп солай күтеді ғой негізі. Негізі, иә, ол жағынан орынды. Логикалық тұрғыдан неге болмасқа дегенде. Бірақ әзірше ондай жоспар жоқ. Өйткені сіздің ойыңызда бар дейді ғой Ақерке. Енді ойда болғанда ол нақты бір ресми тұрғыдағы бірге ән айтып, бірге сол жұптар арасындағы тағы бір жұп болып, сондай емес. Біз екеуміз біріншіден инструменталистпіз ғой. Яғни Ақерке қобызшы, мен пианист. Сондықтан бәлкім тек қана сол біздің инстаграмдағы оқырмандарымыз үшін кішігірім сондай дүниелерді жасау деген бар. Ол яғни ресми үлкен бір концертке шығу емес. Ол тек қана сол біздің оқырмандарымызбен осындай да қырымыздан көрсеткіміз келген идея өзімізді. Ол да дуэт, бірақ Бүркітпен Аиша немесе Жанболатпен Жазира сияқты біздің аға әпкелеріміз сияқты ондай сахнаға шығу әзірше жоспарда жоқ. Неге десеңіздер, біріншіден бағыт бойынша менің өнерім болсын, Ақеркенің өнері болсын, сәл оған келмейтін сияқты. Өйткені дуэттік әндердің барлығы сол. Өздеріңіз енді елестеп білесіздер ғой, мысалы махаббат жайлы баяу әндер дейтіндей. Ал менікі сол секеңдеу, секіріп жүру. Сенікі халық әні деп шығар. Ақеркенікі бөлек, сәл келіспейтін сияқты дүниемізге. Бірақ білмеймін, енді алдын ала айтпай қояйын болашақты. Өйткені кім білер, бәлкім екеумізге де көрермендерге де ұнайтын бір ортақ бірдеңені тапсақ, ол да мүмкін, бірақ әзірше ондай жоспар жоқ. Иә, енді Ақерке өзінің шығармашылығына кірісті, бір жыл декреттік демалыс, одан кейін баланы аяққа тұрғызу деген сияқты. Екі жылдан кейін сіз өз шығармашылығыңызды қолға алып жатырсыз, иә? Қазір асыл тобымен бірге сахнаға қайтадан шығып жүрміз. Осы жақын күндерде әдемі бір видео түсіру ойымызда бар. Енді топта менен басқа қыздардың барлығы балалы, тәжірибелі аналар деп айтсақ болады. Ең ішіндегі кішкентай жаңағыдай соңғы ана болған мен. Сондықтан да бірден жаңағыдай қалпына келіп сахнаға шығып кету оңай болған жоқ, шынымды айтсам. Оның ішінде ең қарапайымы физикалық тұрғыда, иә, моральды тұрғыда, психикалық тұрғыда барлығы. Енді бір жыл Алиде қат асықпа, өз-өзіңе келіп ал деген сияқты жаңағыдай қолдауын көрсетті. Өте маңызды болды, себебі сіз енді білесіз, сіздер де енді білесіз, тәжірибелі ата-ана болғаннан кейін бірден сахнаға шығып кету өте оңай емес. Ақерке, уақыт аяқта қалды. Сіз оралдыңыз сахнаға қайтадан? Оралдық, иә, оралдық. Асыл тобымен бірге жаңа дүниелер жасап жатырмыз, иә. Спортты қолымызға алдық, жүзуге барып жүрміз, активно салмақ тастау барлық жағынан осы кісі маған қолдау білдіріп жүр. Керемет, керемет, керемет. Тамаша. Енді бұл жер тікелей эфиріміз ғой. Шамамен 3 минут уақытымыз қалды. Өте аз екен, иә. 25 минут өте шықты. Ән айтамыз ба, әлде сұхбатымызды әңгімемен жалғастырып аяқтаймыз ба деген ұсыныс сізге көрсетсек. Мен үшін сұхбат қызығырақ сияқты. Сол дұрысы, иә. Сұхбаттан кейін өздері қосып тыңдайды. Бізге де қызық болып тұр. Иә. Расымен де. Енді қараңыздаршы, бұл жерде расымен де жаңа бір жұлдызды жұп пайда болды. Енді қараңыздар, жұлдыз жұптың барлығы қазір біз байқағанымыздай әлеуметтік желіде екінші бір маман несі блогер болып атанып бара жатыр. Отбасылық вайндар, әзілдер түсіреді. Сіздер ондайды прям кәдімгідей белсенді қолға аласыздар ма? Әлде ондай болмай ма? Оны ойлап та көрген жоқпыз. Екеуміз бірге бір блогер болайық, екеуміз ортақ дүние шығарып барлығын шалқасынан құлатайық деген ондай жоспар болған жоқ. Кей кездерде
идея туса бағанағы видео сияқты ол аяқ асты жасалған нәрсе. Мен негізі өзімен өзім шай ішіп отырған мас үйде ағырке бір кездерде айтады. Тез-тез келді, отырасал, ойнай салды. Баламен ойнап отырмын, үш музыкалық аспап көріп қалдым да, әлі, тез-тез кел. Бір секундтың арасында түсіре салған видео, бірақ өзіміз байқағанда... Яғни арнай дайындықта жоқ, түрімізді бітшіттан жақта. Иімен, сонтан жоқ. Халқа сонда ойнайды. Иә, ол шынайылық бір жағынан, үйдегі дүние ғой. Үйдегі вайб. Иә, ал былай болашақта екеуміз бірге сол вайн түсіреміз, немесе бүйтеміз, сөйтеміз деген ондай да жоқ. Ондай жоқ. Иә, жоқ. Ол енді бұйырған. Ондай кісілер көп негізі. Жоқ, ол да бір жағынан жақсы. Жаңағы айтқан Алидің бір музыкалық аспаппен бір видео түсіру ойымызда бар. Мен соны ойладым, мен қобызда, сен фортепианода. Давай бір видео түсіріп көрейік. Себебі үйдің, үй жайындағы біздің дайындығымызды көп адам біле бермейді. Сахнада ғана көреді. Ал үйде ол музыкант, қанша 20 жылдан аса оқыған, мен консерватория бітірген музыкантпын. Біздің үйдегі дайындығымызды ешкім көре бермейді. Менің ойымша ол да бір... Көршілер білет. Бар еңбек сонда болады ғой. Енді Али, ағырке өте әдемі келіншек. Келсем. Талантты. Қазір енді түрлі ұсыныстар түсетіні анық. Сондықтан кино, я болмаса тағы басқа түрлі дүниелер ұсынылып жатса, үлкен бір жобалар. Келісім бересіз бе? Келісім беріп жүрмін. Негізінде қазір я шақырып жүр. Бірақ ол біріншіден зейінді ойлайды. Кесте бойынша ыңғайлы ма жоқ па, зейінге көңіл бөле ала ма жоқ па дегенде. Тіпті гастрольдік сапардың өзі мысалы қатты ұзақ болып кетсе, немесе зейінді бірге алып кетуге мүмкіндік болмаса өзі бас тартады. Мен ешқандай да шектеу қоймаймын, өйткені онда не үшін мен өнер адамына үйлендім дегендей. Бір-бірімізді осы жағдайда түсінбесек, қай жағдайда түсінеміз дейтіндей. Сондықтан жоқ, мен жағынан ешқандай да бір шектеулер жоқ. Кино болсын, телехикая болсын, концерт болсын, өзі шешеді, өзі біледі. Бірақ ақылдасады, сұрайды, қалай өлесің дейді. Мен айтам, осылай-осылай дұрыс болар еді деп. Бірақ нақты барасың, немесе бармайсың деген шешімді ол өз шешеді. Үнемі келісіп шешесіздер. Әрине, бірден ақылдасамыз, себебі отбасы болғаннан кейін ол... Әрине, жоспар құрамыз ғой екеумізде мысалға. Менің де бар, бәлкім бір басқа жоспарларым болып қалуы мүмкін. Хоббиім де бар мысалға. Мотоциклмен басқа елге кетіп қалуым мүмкін мысалға. Немесе концерттерге мен де кетуім болмын. Екеуміз екі жаққа кетсек қалуы. Хоббиіңіз қауіпті екен негізі. Өте қауіпті. Жақында ғана Ташкентке барып келдім мотоциклмен. Ойлаңызшы, қаншама километр. Біз үйде байкерлермен ба? Бірге колоннамен. Біз үйде жүрегімізді жұдырыққа тиіп өстіп отырдық. Бірақ ол осындай хобби, кәдімгідей рахат алатын. Жалпы Алидің ашылмаған қыры көп сияқты. Тағы келіңіздер сұхбатқа. Шақырыңыздар. Мен екінші рет келіп тұрмын ғой. Сондықтан ағырке қош келдің. Рахмет сіздерге. Аман болыңыздар. Сәлем айтып барыңыздар. Зейіннің бетіне сүйіп қойыңыздар. Енді біздің сұхбат осымен аяқталды. Қымбатты көрермен. Енді бір айтарымыз бар. Қымбатты көрермен. Алаш кофе сусыны. Бұл сусындағы QR код арқылы өтсеңіз Қазақстан телерадиокорпорациясының тарихи сериалдар топтамасын көре аласыздар. Осы мүмкіндік жіберіп алмаңыздар. Ал біз сау болыңыздар. Қоштасам, сау болыңыздар.